Бәріне сәлем керек арнасының көрермендері. Қытырлақ, шырынды, тәтті және ащы дәмі бар шалғам қырыққабаттың туысы болып келеді. Олардың дәмінде ұқсастық бар. Шалғамның жүздеген сұрыптары кездеседі. Пішіні дөңгелек, ұзынша, түсі сары, қою қызыл, күлгін, қызғылт, ақ болып кете береді. Шалғамның жаңа бір түрі қарбыз шалғамы. Оның қабығы ақшыл жасыл, ортасы қызыл, сырты ащы, іші тәтті. Ерте пісетін көкөністер ішінде шалғам С дәруменінің басты қоры. Оның 250 граммында иммунитетті демейтін тәуліктік С дәруменінің көзі бар. 100 грамм шалғамда бар болғаны 16 килокалория болады. Сондықтан оны диетологтар жақсы көреді. Вегетариандықтар оның құрамындағы тез сіңетін өсімдік ақуызын бағалайды. Шалғамның ащылау дәмі оның құрамындағы қыша майынан. Ол сутек тотығының және иодтың орнын баса алады. Шалғамды гастрит, асқазанның ойық жарасы, метеоризм, подагра, бауыр, бүйрек және қалқанша без сырқаттары кезінде жеуге болмайды. Асқа қосылған шалғаммен бірге сіздің организміңізге иод, фосфор, магний, калий, темір, мырыш, сондай-ақ қанттар мен дәрумендер ағзаңызға түседі. Кәдімен салыстырғанда шалғамда жасұнық 2 есе көп. Ішек перистальтикасында жағымды әсер етеді. Оны тазартады, ас қорытуды ынталандырады. Жаман холестеринді азайтады. Шалғамның балдыры тіс кіреукесін тазартып қана қоймай, зиянды бактерияларды да өлтіреді. Оның шырынымен ауызды күніне 3-4 рет шаюға болады. Шалғамды қалай сақтаймыз? Жапырақтарын кесіп, ал сізге шалғам ұнайды ма? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.